Сапасыз құбыр әуре сарсаңға салды. Алматы облысы Жаңа Тұрмыс ауылының тұрғындары орталық су құбыры жиі жарылатынын айтып шағымданды. Салдарынан тіршілік нәрін сатып алуға мәжбүр екен. Одан бөлек, негізгі көшеде жаяу жүргіншілер жолының дала жарығының жоқтығы әбден қажытқан. Ал жергілікті әкімдік барлық мәселе жоспарға сәйкес шешімін табатынын айтады. Кеше жауған қармен Бекмахамбет ақсақалдың уайымы ұлғая түсті. Құбыр осы бетпен ауық-ауық жарыла берсе, аязда су қатып тіршілік нәрінен тарығамыз ба деп қапа. Жақында апат болған жерді мынада етіп қазып тастаған. Судан зәрезеп болған тұрғындар алдын ала бөшкелерді толтыруды амалдың жоқтығынан әдетке айналдырған. Жаздай осы су біресе болады, біресе болмайды, әр-әр жерден осы жарылып кетіп жатады. Міне бүгінде ана қазып суды қазір жабады. Ана соны істейді. Мына вода каналдар. Көбіне мына біз өзіміз кішкене запас су жинап, соны менен сол запас суды ішіп отырмыз. Я, жа бөшкелеріміз бар. Сол бөшкелерге жиналған суды ішеміз. Ауылдың аты Жаңа Тұрмыс болғанмен заты ескі тұрмыс дерсіз. Алматының іргесіндегі елді мекеннің құбыры өзгелерден ерекше жиі жарылады. Тұрғындардың айтуынша өткен айдың өзінде құбыр 4 рет жарылған, жер астына атқылаған су осылайша құдықтан аузы мұрнынан шығып ағып жатыр. Адамдар дер уақытында тоқтатпаса, онда үйіміздің іргетасы құлай ма деп алаңдаулы. Сыртқа тасыған су асфальттың сапасын кетіруге себеп. Тұрғындар Олан көшесіндегі мына жолды әкімдіктен қайыр болмағасын өздері ақша жинап салдырғанын айтады. Әлі күнге жаяу жүргіншілер жолының жоқтығы да олардың жанына батқан. Осы жерден бастап ана главный трассаға жүру үшін 800 метр, почти 1 километр болады. Ол жерден балалар, қалада қатынасатын балалар бар, жаяу жүреміз. 1 километр балалар жаяу жүреді. Біз бір шетте қалған ауыл сияқтымыз. Не Райымбекке кірмейміз, не қалаға кірмейміз. Жарық деген ол жоқ, жол деген ол жоқ, су, жаз бойы су мүлдем жоқ, түнде ғана береді. Бұл ауылдағы проблема шаш етектен, тек жол сумен шектелмейді. Негізгі көшеге жарық әлі жүргізілмеген. Автобус та айналып өтеді екен. Қордаланып қалған тұрғындардың мәселесіне жауап беру үшін әкім орынбасары да жетті. Барлық жайдан хабардар екен, жоспарға сәйкес шешілетінін айтты. Болды қазір жасап жатыр қазіргі таңда. Таудан су тартылып келе жатыр трубасын. Өздеріңіз де көрген шығарсыз жолда қасып саған. Қазір сол суды қосып берсе бұл жағдай болмайды деп. Сен бұл қанша уақытта бұл жалпы орнына келетін мәселе? Бұл келесі жылы уже орнына келеді толықтай. Осы Ұлан көшесін қазір есептеп несін көреміз. Есеп қалай жете ма, жетпей ма? Жол мәселесі бойынша. Освещениесін беріп қойдық заявкасын. Жаңа жылдан жарылқаймыз деген атқамінердің жауабы жаңа тұрмыстықтарды әзірге жұбата тұрады. Кішкентай ауылдың үлкен проблемасы шешімін тапқанша шыдауларына тура келеді. Асқарбек Қазанғап, Дидар Елеуов, КТК, Алматы облысы.